Сәлем, достар, менмен бірге бүгін еклер жасауға кеңес беремін. Бір жасағаннан шығады. Кеттік кастрюлямызға 200 грамм су құйып, жарты шай қасық тұз саламыз. Және 200 грамм май немесе маргарин саламыз. Су қайнайын деген кезде үстіне он салып, жақсылап араластырып аламыз. Яғни 6 жұмыртқаны онымыз, тестамыз суығаннан кейін біртіндеп салып, миксерлеп аламыз. Миксер жоқпаса, қасықпен де араластыруға болады. Мінеке басын біріктіріп жақсылап, шетінен жұмыртқамызды салып араластырып аламыз. Миксерлейміз. Міні менде многоразовый мешочек. Соның ішіне жаңағы тестамызды құйып салып аламыз қасықпен. Неге эклердікін тестасын мешочекпен құйдым. Оны духовкаға жібереміз. Және бетіне жаққанға шоколад дайындаймыз. Яғни суға, қайнаватқан суын үстіне ыдысқа шоколад салып, ертіп алып, үстіне дайын болған эклерімізді алып, шоколадтың үстіне малып-малып аламыз, яғни батырып аламыз. Неге видеода көрсетілгенде солай жасап аламыз. Эклерімізді 220 градуста 20-25 минутта пісіріп аламыз. Духовканың аузын ашпаймыз. Ашса ол көтерілмей қалуы мүмкін. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәндеуге болады. Мінекек ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазыңыз.